2018 жылы Павлодар қаласының іргесіндегі жаңа ауыл елді мекенде екі жасөспірім тоққа түсіп, ажал құшқан болатын. Сотталушылардың қатарында үш адам. Қайғылы жағдайға әкеліп соқтырған іс 1,5 жыл бойы қаралды. Естеріңізге сала кетейік, 2018 жылдың қыркүйек айында футбол алаңында ойнап жүрген 12 және 14 жастағы балалар тоққа түсіп сол жерде мерт болды. Куәгерлердің айтуынша, жасөспірімнің біреуі спорт нысанының темір қоршауына шыққанда қолы 6 киловольтты электр желісіне тиіп кеткен. Осының салдарынан жанынан торды ұстап тұрған екінші баланы да тоқ соққан. Тергеу жұмыстары 1,5 жылға созылған іс бойынша қалалық сәулет және құрылыс бөлімінің бұрынғы басшысы мен Павлодар электр желілерін таратушы компания бас инженерімен Арыся жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директорына қатысты сот үкімі шығарылды. Руководствуясь статьями 307, 393, 395, 398, 401, 402 ПК РК, суд приговорил. Қазақстан Республикасы қылмыстық процессуалдық кодексінің 387, 393, 395, 398, 401, 402 баптарына басшылық ете отырып, сот Сейісов Айджан Қабылдыұлын 254 бап бойынша қылмыс жасағаны үшін кінәлі деп таныды. Басқарушылық қызметте 1 жыл, облыстық құрылыс саласына байланысты сауда ұйымдарында 3 жыл бойы жұмыс істей алмайды. Өз жазасын қылмыстық атқару жүйесінің минималды қауіпсіздік мекемесінде өтейді. Істің басқа қатысушылары Тимур Айдарханов, Қазақстан Республикасы қылмыстық процессуалдық кодексінің 371 бабының 1 тармағы бойынша кінәлі деп танылды. Ол басқарушылық қызметтерде 1 жыл бойы жұмыс істеуге құқығы жоқ. Өз жазасын қылмыстық атқару жүйесінің минималды қауіпсіздік мекемесінде өтейтін болады. Ал Сергей Кириленкоға кодекстің 254 және 104 бабының 2 тармағы бойынша шешім шығарылды. Аталмыш бап бойынша ол 1 жылға бас бостандығынан айырылды. Азаматтардың үшеуі де сот залында қамауға алынды. Сонымен қатар судья Сейісов Айдарханов және Кириленкодан қайтыс болған балалардың отбасына моральдық зиянды өтеу есебіне 5 миллион теңгеден өндіріп алу туралы қаулы шығарды. Мерт болған Расул Саденовтың анасы Светлана Саденова соттың шешіміне көңілі толады. Алайда айтуынша, балалардың өліміне себепкер болғандар бұдан да көп. Решение суда нас как бы устроило. Сот шешіміне көңілім толды. Сотталушыларды шартты түрде мерзімінен бұрын босататын шығар деп ойлағанмын. Жауапқа тартылатын адамдар бұдан көп болу керек. Сол себепті осы бағытта әлі арыз жазамын. Олар менің баламды ойламады. Мен оларды неге ойлауым керек? Сол электр бағаналарын орнатқан кезде алдын ала неге ойланбады? Футбол алаңын балалар үшін жасады ғой. Мен оларды және олардың балаларына аяушылық танытпаймын. Не спорт сервис, не отдел физкультуры и спорта. Ал электр желілерін таратушы компания соттың шешімімен келіспейді. Қайғылы жағдай футбол алаңында орын алды. Сол себепті жауапқа спорт нысанын салғандар тартылуы тиіс, дейді компания басшылығы. По всем площадкам мы сообщаем. Біздің компания тарапынан мен ешқандай заң бұзушылықтарды көріп тұрған жоқпын. Өйткені барлық алаңдарда техникалық заң бұзушылықтар бар. Біз олар туралы айтып та жазып та жатырмыз. Бірақ бізді ешкім тыңдамайды. Жазған хаттарымыз жауапсыз қалады. Менің ойымша, бұл істе мұндай алаңдарды қолданысқа рұқсат беретіндер кінәлі. Виноваты те, кто это строит и те, кто разрешает строительство. Тиісті жаза тағылғанмен бақилық болған балалар қайтып келмес. Тек алдағы уақытта спорт нысандарын қолданысқа бермес бұрын барлық техникалық құжаттар мен талаптар сақталса деген тілек бар. Мұндай құрылысқа жауапты тұлғалар өз ісіне адал болса болғаны. Әйгерім Бозымбаева, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.